Дәл осы Алтынай әні оның шығармашылығының бастауы болды. Осылайша 1987 жылы қазақ эстрадасында қолына гитара ұстаған ұзын шашты жігіт пайда болды. Ұлықпан Есенов деген ағамыз бар, ол қазір бұл өмірден өтіп кетті, тамашаның президенті. Сол Ұлықпан Есенов ағамыз қазіргі тілмен айтқанда сол кездегі продюсерім деп айтуға болады. Ол кезде жаңағы ағалық нелерін көрсетіп, көмегін маған қайта-қайта тамашаға шығарып, мен Алтынай деген әнімді бүкіл Қазақстанға танытып, бірінші алла, екінші сол кісінің көп себебі тиіп, сол кісі маған көп көмектесіп, халыққа елге танытты. Кейін ол тек ән шырқаумен ғана шектелмеді. Ұлықпанның сазгерлік қасиеті де барынша ашыла түсті. Алтынай неге солай сәби бақыты секілді көптеген әндері дүниеге келіп, танымал хиттердің қатарында жүр. Қарт Каспийдің бойынан күш-қуат алғандықтан болар мүмкін. Шығармашылығы жан жақты. Соның бірі оның продюсерлігі. Осы уақытқа дейін Ұлықпан Жолдасов Каспий, Заман, Диета Кейзет, Батыс және Дауыс Кейзет деген топтарды құрып, оларға бағыт-бағдар берді. Еліміздегі ең танымал топтардың бірі Каспийді құру сіздің ойыңызға қалай келді? Жалпы Каспий тобын 2007 жылы ойламаған жерден құрылды. Қарасам, ауылдың біздің бір-екі бала бар еді, солар өте талантты балдар. Олар осыларды қайтсем екен деп жүргем, сол кезде Нұрлан мен Мұрат та жұмысын тоқтатып, Нұрлан Атырауға кетіп, Астанаға барып, сөйтіп бүйтіп жүрген кезі, Мұрат, яғни Алматыда жүрді. Екі жылдай жүріп қалды. 2005-те ма ол группа тарай бастады. Сол кезде Мұрат, сен былай-былай жүргенше кішкене творчествомен айналыс деп бір-екі өлең жазып берді. Жақсы деп қолға ала бастады, өзің жеке шығып көр дедік. Сөйтіп жүргенде кімде Ақылбек те біраз босады, сосын ауылдың балдарын бәр жақта бүйтіп жүргенше бәрін басымызды қосып бір группа құрайық деп, соның балдарының бәрін басын қостым бесеуін. Бесеуіміз басымызды қостық, сосын группаның атын ағыл деп қоямыз деп. Бұлай неттік, іздендік, табалмады енді. Сондай бір күшті ат керек болды, табалмадық. Ұлықпан көпшіл, әркес ол өзін қаумалаған жастардың ортасында жүреді. Шығармашылықтан шабыт алып, өкшілес інілеріне бағыт-бағдар беруден шаршаған емес. Бірақ өнердегі секілді, өмірде де ол достық қарым-қатынастың кей-кейде тұрақсыз болатынын көп көрді. Дос құшағы жаз дейді, ал сіз үшін достық деген не? Бұл енді қиындау айту. Себебі кейбір достарым болды, яғни қалай деп айтса болады. Қиын кездерде теріс айналып кеткен. Кейбір достарым бар, әлге шейін бірге келе жатқан. Құдайға шүкір. Неше түрлі адамдарды енді мен қазір ойбай, көп жасағаннан сұрама, көпті көргеннен сұра дейді. Ол сен 50-ге келдің ба, сен 20-дасың ба, әңгіме одан емес. Яғни өмірді қалай сүріп кетсің, сода мәнінде ғой. Жалпы жаман емес достарым, жақсы достарым көп. Ал енді келіспей қалған, былай бүгін бар бір кішкентай азғантай достар болады, олар дос болып басталады да, артынан сұйықталып, өзіне өзі білінбейді, өзіне өзі жоғалып, өзіңе жаныңа жақын, сені түсінетін, сен оны түсінетін, солдан достар жайлап-жайлап жиналып, бір ыңғайланып келеді. Ұлықпан Жолдасов бала күнінен өнердің айналасында жүріп өсті. Кішкентайынан музыкалық аспаптарға қызығып, кейін оны меңгеріп, тіпті 11-12 жасынан бастап ансамбльде ойнады. Яғни мен 3-ші класс оқитын кезім, сол кезден бастап менің ағам, Бақыт деген ағам бар өзім, 24-ші жылы. Сол ағам клуб геолог деген болды, біздің ауылы геологтар ауылы, негіз, геология. Сол жердің адамдары клуб геолог деген клубымыз болды. Сонда клуб геологтан барып көп адамдарға ішіне кіре алмайды ол кезде, достық жоқ, бәрі терезеден қарайтын еді, сығалады. Ансамбль ойнап атады, барабандар тұрады, ой, гитарды аңғырлап атады, ананы көргісі келеді. Терезен бүйтіп жапқышын жауып қояды, көре алмай жаңағы кішкентай сығалақта бүйтіп сығалап жүреді. Маған кішкене ағам болғаннан кейін бар, ол жерге кіріп көруге кішкене еркіндік болды. Соны кіріп көріп жаңағы сахнасында дайындалып атады, мен қарап отырамын.
Алар темек тартып чыгып кеткен кезде, демалыс кезінде бір 10-15 минут темек тартып кішкене демалып алып, сол кезде жүгіріп барып гитара ұстап тыңғырлатып барайын. Жүгіріп барабанды ойнап көрем. Аналар келсе қашам қашып кетем, ана жай барып отырам. Сөйтіп бүкіл инструментті үйрендім. Сосын 5-6 класымнан бастап, яғни мен 11-12 жасымда. Жайлап-жайлап біздің кезімізде дискотека болған жоқ, танцы деген бұл. Сол танцы деп жазып қояды. Сол кешкі сағат 9-ларда күн бата жайлап басталып, сонда бас гитарды ойнап, арасында ана гитарист келмей қалса гитарды ойнап, басист келмей қалса бас гитарды ойнаймын. Жаңа мұғалімдер ол кезде ДНД дейді маңдай. Мұғалімдер кезекке шығып, танцыда жаңағы мектептің оқушылары жоқ па екен деп, ол кезде 10 жылдық қой, 10-шы кластың балдары жоқ па екен деп бүйтіп қарап жүреді жаңағы. Біреулер тығылып танцыға келеді, оны ұстап алады, айқай, ертесі күні линейке шығарады. Сондай маған мұғалімдер келтір дейді, жаңағы үлкен колонкамыз бар, соның артына тығылып ойнай беремін жаңағы. Кетті кеттірген жайлап, нормально болып қайтадан отырамын. Өзіміздің райондық орталықта талай бірінші орын, екінші орын дейді, осыған бірінші орын алып жүрдік, облысқа барып қатысып жүрдік, сондай үшін. Кішкентай кезімізде той ойнап бастады, тойға барып ойнаймыз. Үшін көп біз кішкентай кезімізден сол музыкаға не болдық, тәуелді болдық, содан келе жатырмыз. Балдәурен, бала шағыңызда болған бір қызықты оқиғаны айтып беріңізші. Бар ондай не. Енді қазірде Аллаға серік қоспа деп айтып атады. Ол кезде енді біз советтік кезде өстік. Мамам бір үлкен бір Аюп деген үлкен атамыз болды. Сол кісіге барып құмалақ ашатын еді бүйтіп. Сол бір басқа біреуге құмалақ ашып отырып, біздің мамамыз қасында отырған екен, сол кезде айтқан: сенің балаң кенже балаң, мен кенжесімін дейді. Негізінде Құдай қаласа шешем 90-ға келіп жатыр, мен 50-ге келіп жатырмын. Сол әлі тірі бар, әлге шейін ине сабақтап көрпе тігеді шешем, Құдайға шүкір ауылда бірақ. Сол шешем айтқан, сол кіші баланың мойнында маңдай жерінде бір үлкен маңдай аппақ қал болуы мүмкін деп. Сол қалды барғасын қара. Егер ол қал болатын болса, күнде таңертең тамақ ішпей ештеңе болмай тұрған кезде күнде пастамен бүйтіп сыза бер деген, өзі қарайып жоғалады деп. Егер ол бар болса, жеті мүшесінің біреуі кемдеу болады. Жоқ болса балаңа қауіп, яғни ауыр жағдай болып қалуы мүмкін деген. Өлі ме тірі ме белгісіз болуы мүмкін деген. Сосын далада ойнап жүретін, асық ойнап жүрген, бестемін ба, есімде қалды сол. Ұлықпан деп айқайлап, баяғы кемпірлер шақырады, ұлықпан деп ауыз ішінде ба, айқайлап шақырып алып та, мұнда кел, мұнда кел дейді, мойныма бүйтіп қорады, бар екен, бар екен дейді, кетті. Енді тым түсінген жоқ. Сосын күнде таңертең оятып алады, жылатып, ұйықтап отасың ғой. Бүйтіп берген жатады, не түсінбеймін. Сонымен жайлап қарайып-қарайып, мына мойнымда үлкен мынандай дақ қалды. Содан жеті мүшең дейді ғой. Соның біреуі кем дейді, енді яғни мен сол үшінші класта қолым сындырып, маңатып бүгілмейді де, осыдан бүгілмей қалды, бірақ оның гитарға, домбыраға ешқандай кедері жоқ. Кішкене қысқа болып қалды маңдай. Бала кезінде анасы осылай оны өбектеп өсірді. Ал кейін Ұлықпанның өмірінде тағы бір нағыз дос, сенімді серік, сырлас жан пайда болды. Ол екі баласының анасы, өнерде де, өмірде қолдаушысы болып келе жатқан жары Айған. Қалай таныстыңыздар? Мен танысқанда сол кішкентай күнімізден жаңағы музыкалық мектеп дейді ғой, өнер мектебі дейді, яғни музыкальный школа дейді ғой. Сондай жерден таныстық. Ол домбырада оқыды, мен де домбыраға оқиын деп барып, Балжан деген апайымызға барып, бір жарымда жүрдім де, сол мұйыма қонбатын нота. Бірақ тартқаны қағып алып жүрдім, мұйыма нота қойынбатты, содан шығып кеттім негізінде. Сол кездері жаңағы клубта да бір жағынан барып ойнап жүрдім, сосын жаңағылардың Айғанның жаңағы пианино тартып отқанын кездестіріп қалдым да. Сен азап музыка не етеді екенсің ғой деп, Гүлнар деген қасында жаңағы несі болды, құрбысы болды, сол екеуін алып жаңағы клуб күйеуімізге барып, анаған ән айтқызып, мынаған бас гитарды беріп, қолыма өмірін ұстап көрмеген, былай ойнайды деп қағып алды. Жаспыз ғой енді. Тез арада үйреніп кеттік. Содан сол ансамбль домбыровой жаңағыны алды. Оркестрден бастап таныстық қой. Сол айтып отырмын. 14 сондай жастарынан бастап.
13-14 жасымдан танысып бастады. Содан бірге келеміз, Құдайға шүкір. Жарыны сайғанмен өмірде де, өнерде де біргесіздер. Қиын емес пе? Плюс шағы жақсы көп, минус шағы да бар. Менің әрбір қадамымды ойбай, мына жерде дұрыс жасамапсың, мына жерде дұрыс жасапсың, кейбірде мақтап, кейбірде ренжіп маған сөйтіп отырады да. Егер ол ештеңе аралапса, тіпті ештеңе білмесе жақсы болар еді негізінде. Бірақ мен өмірде жүргенде талай өмірдің теперішін көрдім, талай қиындығын көрдім. Мен талай мені теріс айналып кеткен адамдар болды. Солардың бәрін көріп отырып, жалпы осы концертке сол атсалысқан, соған әйеліме тапсырдым да өзім творчествоймен отырмын. Әндерін бітіруім керек. Қай жерде кім қалай істеу керек, кім мына жерде қалай шығу керек. Жаңа әндер бар, оны қалай жазуым керек. Сонда мен отырдым да қалғандарын бәрін, яғни жаңағындай финансовый, анда мынау үшін қара жұмыстың бәрін әйелім мойнын артып тастадым, өзім мына жақта отырдым. Олардың некелері өмірде қиындық көрген сайын бекіт түсті, бірақ беріспеді, бірлесе отырып бәрін женді. 97 жылы сіз Алматыға көшіп бардыңыз. Сол кезде ең қиыны не болды? Бірінші Алматыға келдім 97-те. Өте қатты қиын болды, яғни Фарида қызымды бәріңіз білесіздер. Сол Фарида қызымыз кішкене ауырын құрап, қайта айтып, кішкентай күнінде аурушаң болды. Сол Алматыға жаңағы климатты ауыстыру керек деп, анау мынау деп, сол Алматыға келдік. Сол 97-те келгенде жаңағы алып келген өзімше ауылда білдім, музыкант, күшті жұрттың бәрі таниды. Ақша Құдайға шүкір бар, сөйтіп бүкіл ақшамды алып, аппаратурымды алып келдім. Келсем мына жақта не жұмыс жоқ. Жаңа алып келген ақшамыздың бәрі таусылды. Аштан өлуге айналды деп айтуға болса, ұят болады, бірақ қаранан қарашаймен отырған күндер болды. Ал бүгінде Жолдасовтардың жанұясы елге үлгі боларлық деңгейге жетті. Халық Ұлықпанды сан қырлы музыкант ретінде ғана емес, таланты ол мен қызының әкесі ретінде де мойындап қойған. Қызы Фарида кішкентайынан балдай тәтті даусымен жұртты баурап алса, ал ұлы Болат әкесі секілді гитараның құлағында ойнап, кәсіби маман ретінде танылды. Балаларыңыздың өнер жолын таңдауға сіз ықпал етіңіз бе? Негізінде ойымда болған жоқ. Менің баламды Болат, яғни ол художник болады деп ойлайтын, себебі суретті кішкентайынан жақсы салады. Сонда өзі бір күні келді, папа, мен мектептегі балдар айтқан шығар енді, көп келеміш, гитара ойнай алмаймын, гитара үйренші деп. Жақсы, оны барып өзінің кәдімгі үйренетін мектебі бар, соған барып үйрен деп, мен саған уақытым жоқ деп сол жаққа жібердім. Өзім кішкене анау мынау бірдемелерін көрсеттім, аз болып кетеді ғой, сон былай ойнайсың, былай ойнайсың деп деп. Бала ғой әлі, басы пустой, бәрі свободный, бәрі свежий. Содан тек алған затты, көрсеткен затты қағып алады. Тез арада бір жарты жылдың ішінде жақсы меңгеріп шықты. Ары қарай бір екі рет көрсетіп жібердім, болды. Сосын өзі Чайковскийге түсті, оған экзаменіне мен қатысқан жоқ, менің балам екенін білмейді ешкім. Өзім сыртта тек экзаменіне барып сыртта көрінбей, алыстан қарап тұрдым. Жақсы тапсырып өтті негізінде. Екі бала алу керек екен, Болаттың ойнағанын көріп ұнап, оның екі бала емес, үш бала қылып Болат үстіне тағы да қосып алды. Қалған жаңағы екі бала алдында подкурста түсіп қойған балалар екен. Сол үшінші ұлым Болат та, яғни оларға қатынады төмен. Жақсы немен результатпен бітіріп шықты, көрсеткішпен. Одан кейін жаңағы Музарт тобына, менімен бірге ойнады, Музарт тобына алды, үйленді. Одан кейін барып енді өз басында, басың бар, уже жасың 28-ге кетті деп бостандығын бердік. Құдайға шүкір, жаңағы бүлдермен айналысқысы келді, білмеймін, мен көп шаруам жоқ қой. Сол балам сол кішкентай қызым, мен кішкентайынан әнші болғым келеді деді, қара деді. Қай жағы саған келіп тұр, сол жағына әнші болғым келсе әнші бол. Ештеңе етпейді, ән шығарып береміз, поддержим. Ал басқа салаға баратын болсаң, басқа саласын көр. Ол не обязательно әнші болу. Сонымен енді қазір енді әнші боламын деп жүрмін ғой, академияға түсті, вокал класстан сабақ бітірді. Енді сол әншілікті таңдадым, қараймыз қалай болады. Әлі ар жағын өмір көрсетеді ғой. Міне, Ұлықпан Жолдасов осындай. Ол нағыз ән өнеріне берілген, бүкіл болмысы музыка үшін жаратылған жан. Ал отбасында мейірімді әке ғана емес,
қазір немересінің қылығына мәз болған ата. Халқы болса, өнерпа сұлының олы музыкант екенін әлде қашан мойындап қойған. Олықпан өнерде өз жолы бар. Дарабоз тұлға.